Азия дамудың даңғыл жолында. Сондықтан Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңесінің саммитін Азиядағы ірі саяси оқиға деуге болады. Бүгін Астанада еліміздегі 30 шет мемлекеттің елшісі бас қосқан отырыста сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов осыны жеткізді. Оның айтуынша, мамырдың 21 мен 22 күндері Қытайдың Шанхай қаласында өтетін ауқымды шараға ресми сапармен президент Нұрсұлтан Назарбаев қатысады. Бұл Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңесте әскери саяси қауіпсіздік, экономикалық қарым-қатынас, мәдени-гуманитарлық және экологиялық өзара байланыс бойынша маңызды мәселелер қаралады. Как сказал глава нашего государства, мемлекет басшысы айтқандай, біз барлығымыз Азиядамыз, бір көрпенің астында ұйықтаймыз, алайда әртүрлі түс көреміз. Ендігі міндетіміз осы түстеріміздің бейбітшілік, татулық, ынтымақтастық және өзара тиімділік сияқты бір мазмұнда болуы. Міне бұл мәселе Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңестің ең басты мақсаты. Сондай-ақ бүгін Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңестің атқарушы директоры елші Чинар Алдемир мен Қазақстан Халқы Ассамблеясы төрағасының орынбасары Ералы Тоғжанов өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды. Келісім ынтымақтастық пен өзара кеңестер қолдағы ақпарат және құжаттамамен алмасуды көздейді.